Қайырлы күн, құрметті біздің тыңдаушылар, көрермендер. Тамырлас подкастына қош келдіңіздер. Бүгін келесі шығарылымымызды бастап жатырмыз. Және де бүгінгі қонағымды таныстыруға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі қонағымыз экономика ғылымдарының кандидаты, қазіргі таңда қолданбалы этносаяси зерттеулер институтының орталығының басшысы Гали Динмухамед Азимбайұлы. Динмухамед Азимбайұлы, қош келдіңіз. Біздің подкастқа сұхбат беруге келіскеніңізге көп рахмет. Өйткені сізбен әріптеспіз, күнде бір-бірімізді көреміз. Бірақ осындай подкастқа қолымыз енді жетті деп айтуға болады. Өйткені күнделікті жұмыс, күнделікті іс-шаралар осы мүмкіндікке бүгін жол бермеді. Ал бүгін сол күннің сәті түсіп отыр. Сондықтан көп рахмет сізге осы әңгімеге дайындалып келгеніңізге. Өйткені қарап отырсам, сіз жақсы дайындалып келіпсіз. Дәстүрлі түрде мен бірінші сұрағымды біздің эксперттің өзімен байланыстырамын. Сіздің тақырыбыңыз өте қызықты. Сіз тек қана экономика емес, сол экономикалық дамуды этникалық жүйемен бірге соны қосып, ұштастырып, сол сұрақты зерттеп келе жатырсыз. Негізі осы тақырыпты зерттеуге сізге не түрткі болды? Және өзіңіздің ғылыми жолыңыз неден басталды? Осыдан бастасаңыз. Сол енді алғашқы келгенде ғылыми жолға, ғылыми салаға алғашқы итермелеген менің әкем Гали Азимбай Бесбайұлы. Ол өзі история мамандығының демографиясының саласын зерттейтін болса, кейін оқуға түсердің алдыменен сол демография мамандығын өзінің жасаған жолын ол маған тапсырма ретінде, аманат ретінде сол итермелеген. Сондықтан сол маған демографияның экономика саласын зерттесем деп сөйтіп аманат берген. Сөйтіп мен оқуға түсіп, статистика мамандығына оқуға түсіп, сол кейіннен экономика, статистическое изучение этнических этносов Қазақстаннан деген диссертацияны қорғап шықтым. Сол енді сол кезден бастап алғашқы сол зерттеуім мен жетекшім Елемес Лауролтай Маукеновна болды. Сол кезде экономика мамандығы бойынша әсіресе этностардың мәліметтері өте тапшы болатын, былай қарайтын болса өте жоқ болатын. Соның ішінде де сонда да біз сол этникалық этностардың экономикадағы қандай экономикадағы үлесін, сонымен бірге де күнделікті жүрген кезде сол этностардың арасында немен айналысатын, немен тіл жасайтын, соны біз өзімізбен көріп, соны өзімнің зерттеуімде де басын ашқан. Сөйтіп, сол әкемнің арқасында, және біріншіден сол Елемес Лауролтай Маукеновнаның арқасында осы демография саласындағы өз үлесімді қосып келе жатырмын. Өте жақсы. Әрине, Азимбай Гали профессор, тарих ғылымдарының докторы, белгілі ғалым, белгілі эксперт, және де ол кісінің жолын қуып келе жатқан сіз тікелей ұрпағы өте қуантады. Өйткені әкеден баласына қалған ғылыми жол, соны жалғастырып келе жатқаныңыз меніңше бұл өте жақсы бір дәстүрге айналатын шығар. Егер де сіз ары қарай да осыны жалғастырып, өзіңіздің қосқан үлесіңізді ары қарай дамытсаңыз, бұл өте керемет нәрсе. Енді өзіңіздің білген, зерттеген сұрақтарыңыздың ең маңыздысы не нәрседе деп ойлайсыз? Жалпы былай қарастыратын болсақ, этноэкономика дегеніміз бізде Қазақстанда өте ерекше сипатқа ие болып отыр. Мысалы, басқа жерлерде осы этноэкономиканы зерттеген ғалымдар, олар біріншіден сол мигранттар басқа елге көшіп, сол жердегі экономиканы дамытуға, сол үлесін қосуға, жалғастыруға зерттеулер арналған көп зерттеулерде. Біздің Қазақстанда ерекшелік, біздегі осы байғыдан көптен бері жылы тұрып жатқан этностар, соның ішінде мысалы өзбек, дүнгандар, ұйғырлар сияқты, олар біздің Қазақстан азаматы ретінде тұрып, қазіргі кезде экономиканың өз үлесін қосып жатыр.
және оның ерекшелігі әр этнос өкілдері өзінің этностың нишалары, этностың өзінің аясы бар, сөйтіп сол осы мәселелерді біз зерттегенде осы бізде ерекшелігі біздің сол Қазақстандағы көп этносты мемлекеттің ішіндегі сол әр этнос өзінің экономикасының өзінің аясында қызмет жасап, және біздің экономикамыздың, Қазақстанның экономикасының дамуына өз серпінін үлесін қосып жатқаны өте қуантарлық жағдай. Өте жақсы екен. Этноэкономика дегеніміз бұл жаңағы этникалық топтардың өздерінің экономикалық қызметінің аясында жалпы экономиканы дамытып келе жатқан үрдісін көрсетеді, да? Енді жаңағы біздің экономикалық сала, енді ол көп жүйелі ғой негізі. Соның ішінде қандай саласына ерекше үлес қосып келе жатыр, әлде бір белгілі өздерінің бір аясында бөлінген бір тараптар бар ма? Сол жағынан не айтушы едіңіз? Осы зерттеу басында, кандидатский диссертацияны жазу барысында, сол кезде мысалы 92 жылдарға бір мәліметтер бар. Ол жерде тек қана қазақ этносының экономика саласындағы, өндіріс саласында және басқа салаларында үлес салмағы бар еді. Сол кезде сол көпшілік жағдайларда, көп жағдайларда қазақтар сол ауыл шаруашылығында 53% болған. Ол енді өзінің демографиялық құрылымына байланысты, қазақтар сол көбінесе ауылдық жерлерде орналасқанына байланысты, ол кезде қазақтар тиісінше ауыл шаруашылығында жұмыс істеген. Содан кейін екінші орында білім саласы болды. Содан кейін ары қарай денсаулық сақтау саласында да 46% болды. Басқа этнос өкілдері бойынша ол кезде мәліметтер болған жоқ. Сонымен бірге де кейінгі санақтар, статистикалық деректер бойынша, 96 жылы деректер бойынша өндіріс саласында қазақтардың саны 28% болды, орыстардың үлесі 50% болған. Бұл кезде енді 90 жылдарда орыс халқының үлес салмағы 50-ден аса болды пайызы. Сол себептен негізінен сол өндіріс саласында басымдығы солмен түсіндіруге болады. Неміс сол кезде сол бар мәлімет бойынша неміс өкілдерінің осы өндіріс саласында 3% қана жұмыс істеген болатын. Сол кезде қазақтар 28% құрылыста жұмыс істейтін болса, орыс этнос өкілдері 51% болды, ал тиісінше немістер де сол 3% көлемінде болды. Тек қана сол кезден бастап осы бізге зерттеуге түрткі болған осы алғашқы 96 жылғы мәліметтер болған. Содан кейін енді қарайтын болсақ, енді күнделікті мен басында айтып кеткен ғой, күнделікті сол тұрып жатқан жерде басқа этнос өкілдерінің экономика саласындағы байқауын зерттеуіміз бар, көзбен көретініміз бар. Сонда біз сол кезде ауылда Алматы облысында тұратынбыз, ол кезде сол көпшілік ұйғырлар халқы тұратын. Сол кезде ол 88 және 92 жылдары Горбачев қайта құру бастаған заманында, сол кезде сол барлық КСРО елдерінің азаматтарына шетелге туысқандарына барып шығуға мүмкіндік берді. Сол осы нені сол туысқанға барып келу, сол немістер, гректер, сонан кейін поляктар, соның ішінде уйғырлар, дүнгандар, сол осы туысқандарға барып келіп арқасында осы сауда-саттық жүйесін Қазақстанда сол дамыта бастады. Сол кезде көптеген, мысалы біздің ауылдың уйғырлары сол Қытайға барып тауар әкелумен айналысқан еді. Содан енді ол мәселеге енді сол біздегі ауылда тұрып жатқан көршілес қазақтар да осы саудаға айналыса бастады. Сөйтіп ақырын осылай біз мәліметтерді диссертация көлемінде жинай бастадық. Ол жерде сіз тек статистикамен ғана айналыстыңыз ба, әлде жаңағы әлеуметтік зерттеу жүргізіп, сол жаңағы тұрғындардың арасында бір сауалнама жүргіздіңіздер ме? Сол кезде статистика мәліметтер жеткіліксіз болғандықтан біз сол шағын топ құрып, сол кезде сол Алматы облысындағы сол ұйғырларды сол зерттеу жасап, сол шағын ғана әлеуметтік зерттеумен жүргізіп шектелдік. Сөйтіп осындай мәліметтерді алып отырдық.
Содан кейін сол кезде мына 97 жылы статистикалық мәліметтер шыға бастады. Сонда ол кезде мынау нарықтың жаңа мамандықтары пайда болды. Соның ішінде мысалы риэлторлар. Сол кезде сол риэлтордың санын этнос арасындағы санын көрсететін болсақ, риэлтордың арасында 47% қазақ ұлтына тиіп тұрған екен. 37% ол орыс өкілдеріне, 2,1 ол неміс өкілдеріне болып тұрған. Сонда сол кезде нарық енді ғана енгізіп жатқан кезде көбінесе әңгімелер болған, қазақ нарыққа бейімделмеген. Бірақ осы статистикалық мәліметтерін қарағанда біз экономиканың осы жаңадан шығып жатқан экономика түріне жанталасып бүкіл күш жігерін жұмсап жатқанын біз көріп отырмыз. Осы статистикалық мәліметтер осындай жинап осындай зерттеуге біз біраз нелерді үлесімізді қостық. Өте қызықты екен мынау. Енді қалыптасып жатқан нарыққа енген этникалық топтар, соны дамыта келе, мысалы қазір IT мамандығы өте белсенді ғой. Енді IT саласына көп назар беріліп жатыр. Сондай мәліметтер бар ма қазіргі таңда осы этникалық бөліністе IT саласында немесе жалпы техникалық салаға қандай мамандар келіп жатыр? Енді қазіргі кезде мынау біздің 2009 жылы санаққа және 2021 санақтарға осы этнос өкілдерінің экономикалық саладағы мәліметтер, сұрақтар қосылды. Сондықтан енді осы сұрақтардың қосылуының арқасында бізге толыққанды этнос өкілдерінің қай салада жұмыс жасап жатқанына бізге мүмкіндік бар. Және осы динамикалық түрде, міндетті түрде статистиканың басты талдаудың маңыздылығы ол динамика түрдегі зерттеу. Осы біз 2 санақтың көлемінде бізге осы салыстырмалы түрде зерттеуге мүмкіндігіміз бар. Сіз айтқандай, қандай салада қарайтын болса, сол кезде мысалы жалпы басқа ұлт өкілдерін алатын болсақ, мысалы дүнгендер алатын болсақ, бүкіл дүнгендердің жалпы жұмыс жасап жатқан дүнгендерді алатын болсақ, жұмыспен қамтылғандарын, соның 35%, ол 2021 мәлімет бойынша 35% бүкіл дүнгендер ауыл шаруашылығында жұмыс жасайды екен. 2009 санағы бойынша 70% дүнгендердің 70% ауыл шаруашылығында жұмыс істеп жатқанын көріп отырмыз. Бұлдай үрдіс ол да нелерде болған, мысалы күрттерде де. Күрттерде 2009 жылы 70% күрттердің ауыл шаруашылығында жұмыс жасаған. Ал 2021 санақ бойынша 27%. Сонда бұл енді былай қарайтын болсақ, қазіргі заманға тиісті заңды құбылыс. Себебі ауыл шаруашылығынан олар басқа мамандыққа ие болып жатқан. Олар мысалы дүнгендердің біз өндіріс саласындағы артқанын көреміз. Содан кейін құрылыста, сол сияқты басқа да салаларда. Сіз айтқандай мәліметтеріңізде IT мамандығы жоқ, бірақ та мысалы қаржы саласында жұмыс істеп жатқандар дүнгендер көріп отырмыз. Содан кейін дұрыс айттыңыз, информация и связь 2,4% дүнгендер қызмет жасап жатқан. Сондықтан осы біз статистикалық халық санағының арқасында әр этнос өкілдері қай салада жұмыс істеп жатқанынан бізге мүмкіндік туып жатыр, және оны салыстырмалы түрде талдау жасап, болашаққа мысалы болжауға мүмкіндік бар. Және осы этнос өкілдерінің мысалы қай салада жұмыс істеп жатқанына талдауға мүмкіндік бізге туып жатады. Өте жақсы көрсеткіштер. Мысалы қазақтар қалай өзгертті өздерінің еңбек саласын? Қазақтарға келетін болсақ, 2021 мәліметтер бойынша қазақтар 15% ауыл шаруашылығында жұмыс істеп жатыр. Бүкіл қазақ жұмыс істейтін осы салада, экономика саласында жұмыс істейтін қазақтар 15% ауыл шаруашылықта жұмыс істеп жатыр. Ең жоғарғы көрсеткіш, жалпы көрсеткіш, ол
сауда және машина ремонттау ол 13%. 13%. Екінші орында ауыл шаруашылығында, үшінші орын өндіріс саласы 10%. 10%. Құрылыста 7% қазақтардың осы жұмыс істеп жатқан 7% осы қызмет құрылыста жұмыс істеп жатқанын көреміз. Сонан кейін енді айтарлықтай сол баяғыда келе жатқан үрдіс ол білім саласында, денсаулық сақтау саласында да үлесі біраз. Мемлекеттік басқару саласында. Мемлекеттік басқару саласын қарайтын болсақ, этнос өкілдерінің арасында мемлекеттік басқару саласында жалпы енді қазақтарды бүкіл жұмыс істейтіндердің арасында 4-7%. 4-7%. Дүнгендерді алатын болсақ, дүнгендерде бұл бүкіл дүнгендердің жұмыс жасайтын алатын болсақ, соның ішінде 5% сол мемлекеттік жүйе, құқық қорғау, әлеуметтік салада сол 5% жұмыс істейтіндердің дүнгендер осы салада істейді. Күрдтер 4%. Және осындай мәліметтерге алуға болады. Өте қызықты. Бұл жаңағы біздің стереотипті кішкене өзгертетін секілді. Әрине. Осы жағынан не айтар едіңіз? Жалпы тағы мен қосып кетейін дегенім, мынау тағы да бір этностардың осы зерттеген кезде ерекше бір құбылысқа біз көзіміз жеткеніміз, ол мысалы Корей этносының мысалы экономикалық жағынан үлесін қарастыратын болсақ, алғашқы біз айтып өткендей, алғашқы корейлер 2029 жылы Қазақстанға қиыр шығыстан 200 отбасы әдейілеп бізге көшірілген. Оның негізгі мақсаты осы Қызылорда облысындағы күріш өңдеу өндірісін дамыту үшін. Сонан кейін 39 жылдары, 37 жылдары күштеп көшірілді. Енді соның арқасында сол корейлер Қызылорда облысында, Алматы облысында шоғырланған. Ол кезде көпшілік сол ауыл шаруашылығы тұрды. Енді қазіргі жағдайда қарайтын болсақ, корейлер этносы Қазақстанның экономика үлесі пайыз жағынан үлесі аз болса да, бірақ Қазақстанға жалпы ұлттық өнімге кіргізетін үлесі едәуір. Себебі қарайтын болсақ, мысалы Каспийдің бастығы Корей этносы. Крыша, мысалы Marketplace, ол да корейс. Соның көптеген Samsung, тағы да басқа да мысалы этнос ірі компаниялар, олар мысалы корейлердің нелерінен істеп отыр. Ол неліктен болғаны? Сол кезде, соны айтып кеткенде, ол алғашқы күрішпен айналысты. Содан кейін Алматы облысында корейлер пияз өсірді. Сөйтіп ол ауылда жүріп, тиісті капитал жинап, сонан кейін барып, ол тиісті капиталды жаппай қалаға көшу болды. Және бүкіл балаларын сол жоғары оқу орындарына берудің арқасында осы қазір мысалы осының нәтижесін көріп отыр. Қазір мысалы үлкен ірі бизнес салаларда корейлер өз үлесін тиісін қосып отқанын көреміз. Сөйтіп осындай нәтижелерді біз көруге болады осындай нәрселерден. Ал немістер туралы не айтар едіңіз? Өйткені неміс халқы да күштеп көшірілді және оларға қатаң тыйым салынды, жоғары оқу орындарға түсуге болмады, қалада тұруға болмады. Ал содан кейін мысалы егемендік алған жылдары қалай жағдай өзгерді? Өздерінің бір экономикалық қалыптасқан әдеттерін өзгертті ма жаңағы корейлер сияқты? Немістер жағынан келетін болсақ, алғашқы олар қоныстанған кезде ол ауыл шаруашылығы болды. Сол ауыл шаруашылығындағы халық санағының бойынша 2009-2021 халық санағының бойынша немістер сол көпшілігі европалық этностардың арасында ең көп сол ауыл шаруашылығына қызмет жасап жатқанын біз көріп отырмыз. Мысалы, неміс этнос өкілдері 20% мысалы ауыл шаруашылығына жұмыс істеп жатса, ал мысалы орыстар 13% жұмыс істеп жатыр. Мысалы, украиндер 15%. Сөйтіп, мысалы, немістер сол өзінің сол несін дамытып, сол баяғыдағы өздерінің орналасқан жерін дамытып, сол жерде үлесін алып келеді. Сөйтіп, бірақ та немістердің арасында енді сондай ірі кәсіпорындар жеткілікті, бірақ Корейге сияқты көзге
түспейді. Себебі көбінесе белсенді сол кездегі экономиканың өзінің үлесін тиіп жүрген немістер сол кезде 2000 жылға дейін сол Германияға көшіп кетіп, сондай нелерді көзге айтарлықтай мысалы айтуға мысалы қарау керек, ондай жоқ мысалы Карелмен салыстырғанда. Бірақ та ауыл шаруашылығында олар өз септігін тигізді деп айтуға болады. Өте жақсы, қызықты нәрселер. Ал осы этноэкономикалық ниша деп айтады, иә, көп жағдайда. Оның қалыптасуының қандай себептері бар? Мысалы, сауда-саттықта деп айтамыз, ауыл шаруашылығында деп айтамыз. Осымен байланысты енді шыны керек біраз стереотиптер бар бізде айтылып келе жатқан. Соған біз қарама қарсы қоятын немесе дәлелдеме беретін тағы қандай мәліметтеріңіз бар? Мынау енді сіз айтқандай өзінің мысалы тұрғылықты баяғыда тұрғылықты жері өзінің сол экономиканың дамуына әсерін тигізетін мысалы тағы да мысал ретінде келтіруге болады, ол дунгандар. Дунгандар сол байырғыдан бастап сол ауыл шаруашылығында ауылдық жерлерде тұрған, негізінен сол Жамбыл облысы, Алматы облысы, сол жерде көп тығыз орналасқан. Сол тығыз орналасқан арқасында сол ауыл шаруашылығындағы өзінің бөлек экономикалық нишасын қалыптасты деп айтуға болады. Қазіргі кезде кейбір тексерілмеген мәліметтер бойынша Алматы қаланың нарығын бүкіл жеміс, жидек және түрлі көкөністерменен 40-30%-ға дейін қамтамасыз етеді екен. Олар сол Жамбылдан дүнгендері. Сол өздерінің еңбекқорлығының арқасында сондықтан тағы да оның бірінші себебі сол өзі сол оқшау тұрған аудандарда, бөлек тұрған аудандарда сол жылына 2-3 рет мысалы өнім шығарып, соны еңбекқорының арқасында өзінің осы ауыл шаруашылығында, көкөніс шаруашылығында өзінің үлесін артып келе жатқанын біз көріп отырмыз. Сөйтіп өзінің сол баяғы келе жатқан қалыптасқан қоныстануы олардың экономикасына мысалы қазіргі жасап жатқан экономикалық тығыз байланысты болып жатқанын көріп отырмыз. Ал соңғы мәліметтер бар осы дүнгендермен байланысты. Олар тек қана сол оңтүстікте тұрады, Жамбыл облысында тұрады деген мәліметтер бізде статистика бойынша да бар. Енді қазіргі соңғы жылдарда олар басқа облыстарға көшіп жатыр, иә? Мысалы, Қарағанды облысына көшіп келіп жатыр. Қарағанды облысында олар тағы да сол ауыл шаруашылығымен айналысып жатыр ма, әлде басқа салаға да кіріп жатыр ма? Осы біздің зерттеуіміз деректері бойынша және өзім сол барып сол Қарағанды облысына және Жамбыл облысына өзіммен көріп зерттеу жүргіздік, мониторлық зерттеу жүргіздік. Сонда біз көріп жатқанымыз сол Қордай ауданында тығыз орналасқан жерлерде дұңғандардың оларға жер тапшы, өте тапшы. Сондықтан олар жер тапшылы болғандықтан олар жанындағы Жамбылдағы Шу жеріне уақытша көшіп, ол жерде жер өңдеп жатыр, және сіз айтқандай Қарағанды облысына ол жерде тұрақты жерге көшіп, ол жердегі бос болған жерлерді алып, сол жердегі сол өздерінің баяғыдағы ата дәстүрін жалғастырып жатыр. Ол жерге бірақ та олардың теплица қойып, теплицаның көлемінде сол сөйтіп жоғарғы неге өнім шығарып жатыр. Соның үшін сол баяғы сол көкөніс мәселесімен ол солтүстік өңірді қамтамасыз жасап жатқанымыз көзге жетіп жатыр. Өте жақсы мысал екен. Ал мысалы тәжіктерді алатын болсақ, тәжіктердің бір өзгерістері бар ма экономика жағынан? Енді тәжіктерге келетін болсақ, тәжіктер де мысалы корейлер сияқты алғашқы КСРО кезінде оларды Мақтаарал және Жетісу, Сарыағаш өңірлерді ирригационный системаны салып, сол жердегі ауыл шаруашылығын дамытуға әкелген еді. Сондықтан ол этнос бізде
сол осы өңірлердегі ауыл шаруашылығын дамытуға үлкен үлес Бұл орасан жерде зор. мақта өсіруге, иә? Иә, Әлде иә. күріш өсіруге? Мақта өсіруге, мақта және басқа көкөніс өсіруге осы әдейілеп осы кезінде шақырған. Сол өзінің сол қалыптасқан сол дәстүріменен біздегі сол өңірлер мысалы жақсы дамып келе жатқанын біз көзге жетерлік жетіп жатыр. Енді соңғы мәліметтерге қарасақ, тағы да тәжіктер қазір мысалы солтүстік Қазақстан облысына да көшіп келіп жатыр. Ол жерде немен айналысып жатыр? Ол кезде тағы да ол кезде осы бір ай бұрын ол жерге бардық. Енді жалпы енді біз айтып өткен мәлімет бойынша, статистикалық мәліметтер бойынша көп этностар өзінің сол баяғы қалыптасқан ауыл шаруашылығынан басын тартып, басқа салаларға ауысып жатқан. Жалпы ол өте тиімді жалпы үрдіс. Себебі біз қазір көріп отқандай ауыл шаруашылығы ол өте жоғарғы риск дейді ма? Өте жоғары қауіп қатер. Себебі осы соңғы болып жатқан су тасқындары, соның бәрі мысалы және әртүрлі климаттық жағдайдың байланысты өте қауіпті салаға байланысты. Біз экономиканы қарайтын болсақ, 30% халық осы ауыл шаруашылығына жұмыс істейді. Сондықтан ол өте қауіпті сала болғандықтан осы жалпы барлық Қазақстан халқы осы ауыл шаруашылығының үлесін азайтып, басқа салаға ауысқаны өте тиімді. Сол себептен мысалы тәжіктер көбінесе сол сауда саттықпенен айналысқаны және оны сол басқа өңірлерге көшіп, ол өте Қазақстанға да және осы тәжік этносына да өте жақсы серпіліс және бұл жақсы тәжірибе деп айтуға болады. Жаңа сіз айттыңыз, басқа салаға ауысып жатыр деп. Мен де соны бір тренд ретінде айтсақ, мысалы, қызмет саласы да өте үлкен үлес алды ғой, иә, біздің жалпы экономика ішінде. Ал пандемия кезінде ол көзге көрініп қалды, иә. Көп салалар тоқтап қалды. Мысалы, енді ол тамақтану орталықтары, ресторан және қызмет көрсететін орталықтар, енді локдаун болғаннан кейін жабылып қалды. Осы жағдайдан кейін қандай да бір өзгерістер болды ма? Мысалы, енді біз білеміз, мысалы, өзбек өкілдері, олар енді кез келген жерде, кез келген регионда, мысалы, тамақтану орталықтарын ашып қояды, иә? Енді бәрімізге белгілі, ресторандар бар, кафелер бар. Енді бастапқы өзбечкадан басталған еді, қазір енді үлкен ресторанға айналды. Тек қана оңтүстік Қазақстанда емес, қазір Астананың өзінде де көп, және солтүстікке барсаңыз да кездестіресіз. Осы процесс қалай жүріп жатыр? Өзгерістер бар ма басқа этнос өкілдеріне де? Мысалы, Қордайға барған сапарымда ол кезде бір байқаған үрдіс, жас дунгандардың арасында сол біз белгілі ғой, олардың дунган асханалары өзінің бір ерекше бір дәмді сипатқа ие болып жатқан. Бұл ерекше дунган асханалары қазір бүкіл жерлерде мысалы ашылып жатқанын көріп отырмыз. Сонда мен байқағаным, сол кезде жас дунгандар өздерінің дунган кухнясын патенттап, франшиза жасап, сол бірнеше сол ауылдық жерлерде және болашақта сол Астана және басқа қалаларға осы франшизасын таратамыз деп сондай талпынып жүрген кәсіпкер дунгандармен кездестік. Жас жігіттер 20-дан 25-ге дейін көзқарасы ашық, осындай жаңа технологиядағы, жаңа форматтағы осы франшизаға өзінің жасап жатқан тағамдарын патенттап, соны бренд жасап, соны басқа жерлерге таратуға мүмкіндіктері бар екенін көзге жетіп отыр. Бұл әрине жалпы үлкен құбылыс, және бұл бүкіл мысалы осы саласына серпін береді. Ол бізде мысалы тұтынушы ретінде де мысалы бізге мүмкіндік туады. Тек қана бір-екі мысалы әртүрлі тағамдарға етпей, сонымен басқа да мысалы этнос өкілдерінің тамағын көріп, сондай сияқты жеткізген өте тамашалы жағдай деп айтуға болады мысалы.
Менің есіме түскені енді жаңағы патент дегеннен шығып кетті. Бізде қазір жақсы үрдіс болып жатыр, мынау этно асхана, иә? Ол туризм дамытуға да жақсы мүмкіндік береді. Мысалы Астанада осы 10 жыл бұрын, 5 жыл бұрын жақсы бір қазақ ресторанын таба алмайтын едік. Қазір өте жақсы ресторандар ашылып жатыр. Сіз қалай ойлайсыз, бұл да этно экономикаға жатады ма? Жалпы енді әрине бұл сала креатив, қазіргі бұл сала креативті экономика деп атына ие болып, осы жақсы салалар дамып жатыр. Бұл тек қана тағамға қатысты емес, бұл қолөнер саласы да болсын, міндетті түрде ұлттық нақыш түрде жасап жатқан, мысалы киім кешекті кию деген осы жақсы жаңа трендке ие болып жатып, халық арасында және осы кәсіпкерлердің арасында оны тауып, соны мысалы жалғастыруға дайын. Бұл да мысалы жақсы сала, бұл да біздің экономикамыздың бір үлесіне қосуға үлкен мүмкіндігі бар деп есептеймін. Өте жақсы нәрсені айттыңыз, креативті экономика, иә? Және де біздің көп этникалық ортамыз бұған жақсы мүмкіндік беретін секілді, иә? Өйткені әр алуанды қызмет көрсетуге, әр алуанды мәдениетті көрсетуге, әсіресе мынау асхана, тағамдар арқылы, мынау этно дегеніміз бұл бір қатып қалған немесе бір өте сондай патриархалды дәстүрлі нәрсе деп түсінбеуіміз керек деп ойлаймын қазіргі таңда. Ол керісінше жаңа мүмкіндіктер және креативті экономикаға жақсы бір серпін беретін секілді, иә? Әрине, ол қазіргі кезде осы жастардың арасында, жалпы қоғамның арасында жалпы ұлттық, мысалы қолөнерге, жалпы басқа нәрселерге де құштарлық жоғары болғандықтан, сол құштарлықты осы жергілікті кәсіпкерлер, соның ішінде мысалы әртүрлі саладағы, мысалы өзбек, ұйғыр, мысалы дүнген сияқты отнастар осыны жақсы қабылдап, өзінің мысалы саласындағы несін нақыштағы киімдерді, киім кешектерді шығарып, мысалы әртүрлі тағамдар жасап, кухняларды ашып, соны осы жақсы серпіліс беріп жатыр. Осы бағдарлама креативті экономиканы дамытуға, ол қолөнерді жалпы дамытуға үлкен септігін тигізеді, мен сенімдімін. Өте жақсы позитивті тренд айттыңыз, және позитивті дамып жатқан экономиканы көріп отырмыз, және бұл әрине этникалық болмыспен ұштасқан кезде бір жаңа мүмкіндік беретін секілді, иә? Ал жалпы қандай тақырыптарды тағы зерттеп жатсыз? Қандай мәселе тағы қызықтырады сізді? Бұдан басқа тағы да маңызды мәселе, ол этностардың мысалы орналастыру мәселесі. Этностардың қазіргі кезде, мысалы қазіргі оңтүстік өңірлерді қарайтын болсақ, оңтүстік өңірлерде әртүрлі этнос өкілдері көп шоғырланған аудандар бар. Сол мәселені мысалы зерттеп, ол жерде мысалы олардың жалпы экономиканың дамуына шектеу болып жатыр. Себебі су тапшы, жер тапшы. Сондықтан осы этнос өкілдері, соның ішінде таджик, ұйғыр, дунган, күрдтер осы тығыз орналасқан оңтүстік өңірлерде орналасып, өзінің экономиканың дамуына шек қойып жатыр. Себебі жер тапшы, су тапшы болғандықтан осындай оларға мүмкіндік болмады. Сондықтан осы мәселені зерттеп, осыған шешу тиімді жолдарын біз қарастырудамыз. Өте жақсы нәрсе. Әрине бұл үлкен мәселе. Бұны әрине шешу өте қиын, өйткені бір дәстүрлі қалыптасқан қарым-қатынастар бар, иә, өзінің бір белгілі тәртібі бар. Ал жаңа сіз айтқан креативті индустрия немесе жаңа салаға бағыттану, меніңше сол да бір жақсы мүмкіндік беру тиіс, иә? Жақсы бір жаңа мүмкіндік. Осымен байланысты тағы бір сұрақ бар. Жалпы қазір енді экономика не нәрсемен байланысты? Экономика енді кадрлармен байланысты, иә? Мысалы, қандай мамандықты таңдап алады жастар? Қазіргі таңда сіз бір өзгерістерді байқап отырсыз ба? Осы этнос өкілдерінің жастары қандай мамандыққа ие болғысы келеді? Қандай салада жұмыс істегісі келеді? Көп жағдайларда осы жұмыс барысыменен әртүрлі этнос өкілдеріменен сөйлесуге мүмкіндік туады, бар, және ол
кезінде бұндай мүмкіндік менде болмаған. Қазір мен өз арманыма жеттім деп толыққанды айтуға болады. Солармен тілдесіп, көп нәрселерді, мысалы ішкі ойларын, олардың мысалы мына жаюға болады. Соның ішінде мысалы олардың оқуға және білімге құштарлығы өте көп екен, әсіресе жастардың арасында. Сонымен бірге де олар көбінесе мысалы денсаулық саласына мысалы бет бұрып жатыр. Сонан кейін осы курдпен және дунган отбасылармен сөйлескен кезде олардың өз балаларын біз IT саласына беріп жатқанына біз көріп жатырмыз. Сонан кейін тағы да мақтанып тұратын жағдай, олар бұрын мысалы оларда жағдай болған, өз баласын жанында ұстау, ешқайда жібермеу, сен үйдің отбасы боласың, жанында боласың, үйдің мұрагері боласың деп ешқайда жібермейтін. Қазір мысалы ондай үрдіс ақырын өзгеріске ие болып жатыр. Олар дайын өз балаларын Алматыға, Астанаға және басқа салаларға оқытуға өз көзіміз жетіп отыр. Соның ішінде мен айтып кеткендей IT, медицина саласы көбінесе сол педагогикалық мамандықтарына беріп жатыр. Соның үшін мысалы Қордай ауданында мұғалімдермен сөйлескен кезде 30% мысалы әр класстың 30% кем дегенде облыстық немесе аудандық олимпиаданың иегері болып жатыр. Дүнгендердің қарапайым сол балалары осындай жоғарғы нәтиже көрсетіп жатыр. Ол нені білдіреді? Ол мысалы әке-шешесі міндетті түрде кішкентай кезінен мысалы ауылға жұмыс неге салып қоймай, ол кітапқа отырғызып білімге итеріп жатқанын біз өте жақсы үрдіс байқап жатқанын көреміз. Содан кейін екінші тағы да бір үрдіс, осы тығыз орналасқан аудандарда этнос өкілдері балаларын қазақ тіліне үйретіп жатқанын біз жақсы үрдіс байқаймыз. Өте жақсы. Бұл жерде енді ұрпақтар өзгеріп жатыр. Олар тек қана жаңағы жалғастырушы емес, сонымен қатар бір өзгеретін бір факторлар әкеп жатыр, иә? Білім жағынан, экономикалық сала, жаңа мамандық таңдау, иә? Соны енді заманауи талаптарға сай болып жатыр деп айта аламыз ғой, иә? Иә, міндетті түрде толыққанды айта аламыз. Сонымен бірге де осы саладан басқа ол қазақ тілін үйренуге құштарлығы өте жоғары болып жатқанын біз көріп көзіміз жетті деп айтуға болады. Өте жақсы нәрселерді айттыңыз, көп рахмет. Және өзіңіз тағы қандай жоспар қойып отырсыз алдыңызға? Қандай тақырыптарды зерттемекшісіз? Тағы да жоспар бар. Менің ғылыми жетекшім Елемес Аужолтай Маукен, сол диссертация жазып жүрген кезде, сол кезде мынандай ұсыныс айтқан, осы халық санағына дін мәселесін сұрағын кіргізсек деп. Сөйтіп сол несін тыңдап, біз запрос жасадық комитет по статистикаға. Сода олар бізді ұсынысымызды қабылдады. Әрине біздікі де емес, және жалпы қоғамның да басқа нелер, бірақ та бізге акт приема деген бар, осы акт приема деп жіберді. Енді болашақта тағы да мәселе бар, сол осы санақтың материалдарын 2009 және 2021 санақ мәліметтерін алып, осы дін этнос арасындағы дін мәселесін зерттеу. Осы жақын кезде осы ғылыми шаралардың жоспардың бірі болып есептейді деп айтуға болады. Әрине, бұл өте үлкен сұрақ, оны мұқият зерттеу керек. Және де менің тағы бір нәрсе есіме түсті, осы біз еңбек саласы, енді экономика ол еңбекпен байланысты, иә? Және де оқу, білім іздеу ол да еңбек. Президент осы ұлттық құрылтайда біздің басым құндылықтарға назар аударды, соның ішінде жаңағы еңбекке де ерекше назар аударды. Және де еңбек адамы деген қазір бізде бағдарлама бар, иә, соған енді қоғамды жалпы соған бағыттап жатырмыз. Осы өз тәжірибеңізден, өз зерттеулеріңізден сіз қандай бір түйін шығардыңыз осы еңбек адамы туралы? Еңбек адамы бойынша мен осы көктем кезінде Ақтөбе өңірін арладық. Сол кезде Хромтау қаласына біз басымыз тиді. Ол кезде сол жерде ауыл тұрғындармен сөйлесіп жүрген кезде, сол кезде мысалы әке-шешесі сол Хромтау заводында істеп, сонымен бірге де өз балаларын осы сол әдейі оқытып,
осы өзінің мамандығының мұрагері ретінде өз балаларын дайындап жатқанын көріп отырмыз, көзіміз жетті. Сонда мұнда қарайтын болсақ, қазір сол хромтау заводының әртүрлі әлеуметтік экономикалық жағынан көмегі және жалпы қоғамдағы жұмыс істейтін адамның маңыздылығы артуының арқасында сол жастар қазір мысалы әртүрлі басқа салаларға ауысып кетпей өзінің сол жұмысшы маманын таңдап жұмыс істеп жатқанын және көзіміз жетті, көріп отырмыз. Сондықтан мен ойлаймын, қазіргі кезде жұмыскердің рөлі артып, көп адамдар әртүрлі басқа салалардан осы салаға ауысатын көзім жетеді деп ойлаймын. Болады деп ойлаймын. Мынау еңбектен қорықпау, иә, егер де жаңа хромтау ол оңай жұмыс емес, иә, ол жерде жаңа өндіріс, ол жерде жаңағы химия өндірісі, иә. Сондықтан бұл қиындыққа төзу емес, жаңағы содан қорықпай, сол мамандыққа ие болып және мұрагер болу, иә, осы жерде. Сонда еңбек адамын тәрбиелеу отбасынан басталып тұр ғой. Жаңағы әке шешесі соған тартып, әке шешесі соған баулып дегендей. Мысалы, сіздің де ғылыми жолыңыз отбасынан басталып тұр ғой. Содан сол сұраққа қайтып оралдық біз, міне, мұрагерлік және де әкесі бастаған жолын егерде балалары жалғастырса, ары қарай ол дамыса, онда әрине еңбек қалай келеді. Ғылымда бұл өте үлкен еңбек, иә, күнделікті еңбек, оны біз анық білеміз. Сонымен сұрақтарым осымен болды, егерде тағы қосатыныңыз болса. Әрине, енді үлкен жақсы нәрсе, жалпы әке шешенің өсиетін орындау. Әсіресе осы балалардың арасында осы жақсы сол мұрагерді айтқан сөзін ұстап, соның жұмысын жалғастыру ол үлкен нәрсе деп ойлаймын. Мен қазір енді толыққанды әкемнің сөзін орындадым деп айтуға болады. Керемет, құтты болсын, құттықтаймын. Егерде шынымен де солай айтасаңыз, меніңше ол үлкен жетістік. Және тағы бір сөзіңізде айтып өттіңіз, жаңа мен өз арманыма жеттім деп, иә, жаңағы сондай сұрақ қоюға, сондай зерттеу жүргізуге, осындай мәліметтерге қол жеткізуіме мүмкіндік туды деп айттыңыз. Меніңше бұл да өте жақсы бір көрсеткіш. Жаңағы бізді мүмкін тыңдап отқан біздің көрермендер де осыны тыңдап, өз өмірінен де кішкене сараптап, бүгінгі таңда өзім ойлаған арманыма қол жеткіздім ба, ол үшін қандай еңбек еттім деген өзіне де бір жауап табалар деп ойлаймын сіздің әңгімеңізден. Сондықтан көп рахмет. Осы әңгімеңіз тек қана ғылыми жағынан емес, сонымен қатар енді тәрбиелік жағына да үлкен үлес қосады деп ойлаймын. Сондықтан Дінмұхамед Әзімбайұлы, өзіңізге үлкен табыс тілеймін. Мынау алға қойған мақсаттарыңыз орындалсын, және де енді сіз де өз балаларыңызға өсиет қалдыратын шығарсыз. Өз балаларыңызға сіздің де айтарыңыз бар шығар. Сол балаларыңыз сіздің де ісіңізді ары қарай жалғастыра берсін. Әмин, рахмет, айтқаныңыз келсін. Рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің бүгінгі шығарылымымыз өз аяғына келді. Жақсы мәлімет алдыңыздар деп ойладым, және тағы бір керемет эксперт, маман, экономистпен таныстыңыздар. Егерде сұрақтарыңыз болса, бізге жазыңыздар, хабарласыңыздар. Сіздермен сұхбаттасқанға әрдайым біз қуаныштымыз. Сау болыңыздар.